Айбат, шық бері. Қолыңды бер. Ары шегін. Мұнда бұрылып тұр. Түс алдыма. Мұнда тұр. Жүр. Бас аяғын. Жүр. Саған бір тілші келіп тұр. Жүр. Кір. Бұрынғыдай емес. Осы күндері жүргізушілер тал үстеде саудаласа береді екен. Бәрі еркін. Оларды ұстайтын тургайсты ешкім жоқ. Айтпақшыдай. Ерлік пен жігердің бала кезінен бірге өсті деп едіңіз. Бірге өсті ғой. Ес білгелі жігердің нағашы әжесінің қамқорлығында ақыл парасат пен егіздерше тәрбиеленген. Ол екеуі болашақта кім болады? Міне, бәрі гәп осы сұрақтың аясында тұйықтала береді. Жігер, қалайсың? Жақсымын, өзіңсе? Менде бәрі жақсы, көрмейсің бе? Маған тәтем жаңа автомат сатып алды. Әдемі екен, маған ойнатуға берші. Жарайды, бірақ екеуміз мәңгі дос боламыз. Иә, өскенде де дос боламыз. Ал өскенде сен кім боласың? Өскенде мен милиция болам да бандиттерді ұстаймын, өзіңше? Мен ендеше бандит болам. Так, сен өлдің. Так, сен өлдің. Достар бір-бірін өлтірей ме? Бұлар қалса өледі. Ал ендеше екеуміз пышақтасып өлейік. Так.
Салам алейкум, бродяги. Валейкум ассалам. Ява, Какая? нашего по беспределу пустили. Чё? Как это чё? Да ну! Жалпы өзінің хал ахуалың қалай? Шүкір. Бұл сенің Астана бірінші рет келуің бе? Басықта естіп жатырмыз әйтеуір. Иә, мектеп бітірісімен Алматыға оқуға түстім де. Сонда тұрақтап қалғаныма бақандай 12 жыл болды ғой. Мәссаған. Өтер өмір дөңгелек деген осы ғой. Сонда университетте 4-5 жыл оқыдым дейік. Жаңағы 12 жылдың қалған 7-8 жылын тек қана органда қызмет еттің бе? Иә, өзім сол саланың маманы емеспін бе. Солай ғой. Мен мұнда жақында ғана, осыдан 3 ай бұрын тұрдым. Бастық сені қарсы ал деген соң. Өзің Арқал жақтан емес пе едің? Иә. 12 жыл бойы енді көрген жоқсың. Елдос, осында әдемі қыздар жұмыс жасайды деп еді. Қалар ма? Өй ерунда. Сендердің сағай Сейфуллин көшелеріне қарағанда. Айтпақшы, бұлардың иесі сенің жерлесің. Кличкас Тургайц. Тургайц? Анық кім болды екен? Оны білмеймін. Нақты дәйел жоқ. Бірақ та осындағы жалға пәтер берушілер, жезікшілер бәрі соған қызмет жасайды. Сенімді жігіттердің көбі қазір осында жүр. Кришалар. Проверь девочек. Хорошо, брат. Проверю. Чувствую, сегодня начнется. Иә. Рұқсат па екен? Жігер. Кел. Отыр. Бауырым, сен іскер азаматсың. Ризамын. Осында өзіңді Алматыдан арнайы алдырған себебімді білесің. Көлеңкелі бизнеспен айналысатын біреулер бар. Әсіресе Тургайц дегеннің аты жер жарып тұр. Құрық ұзындау болса керек. Қыздарды жезекшілікке салудан 8 жыл бойы алдына жан салмай келеді екен. Талай бәсекелестердің өлі тірісі белгісіз болып қалды. Ал оның үстінен қарайтын адам әлі жұмбақ. Біз осы кешке дейін әліптің артын бағып келеміз. Енді тоқтату керек. Ол сенің ғана қолыңнан келеді. Жігер. Іске сәт. Тургайц дейді. Неге оны мен міндет түрде мен күресуім керек? Әлде бір апамның бөлтіріктері бір-бірінің психологиясын, осал тұстарын біледі ғой дегені ме? Ей, тәуекел. Не де болса, көрейін енді.
Бұлардың ерсіз сені желесіп, Кличко Тургайс. Әсіресе Тургайс дегеннің аты жер жарып тұр. Алло. Алло, ассаламағалейкум. Бұл жігер ме екен? Иә, тыңдап тұрмын. О, Жаке, сколько лет, сколько зим. Мен ерліктеген еркекпін ғой, бауырым. Ой, елки. Тірісің бей сен. 10 жыл бойы хабарсыз кеткеніңе қатты өкпеліміне. Иә, кінә менен. Бірақ 100 жыл хабарсыз кетсек те, иттірлік екеміз екке айыра алмайды ғой. Омырға айналсақ та босап кеткен помидорды бөлісе жейміз. Жарайды. Қалайсың өзің? Қызмет бабы жақсы ма? Я шүкір, рахмет. Өз жағдайың қалай? Қайда жұмыс істеп жүрсің? Үйленген жоқсың ба дегендей? Үйлендік қой. Жұмыс сол. Шағын кәсіпті айбастап жүрген жайымыз бар. Басты еліміз бойынша мен ғана танимын. Сен осы менен бұрын үйленіп қойған шығарсың, а? Енді қалай деп ең? Ей, Ереке. Давай ертең обед кезінде бәйтерек алаңының алдынан кездесейік. Қалған әңгімені сонда жалғастырармыз. Қазір бір маңыз тапсырмамен басым қатып отыр еді. Әтпай тапсыр. Сені жаман қатты сағындым ей. Айтпа менде. Давай онда. Көріскенше. Жақсы онда. Жігер деген сен мүсің? Меше сіздің қарсы алдыңызда отырған ерлік деген бауырыңыз болады. Ей, қалайсың, ей? Сен де өзгеріп кеттісің ге? Көрмеген көп айтын жазып oldu ғой. Айтпа şimdi. Жәке, жарайды. Саған біздің жігіттер таныстырып қойын. Мына тұрған ұзын тұрамыз Айбат. Жігер? Ал мына Қайсар деген бауырың. Сенің жігіттерің ғой. Ел аман жұртынышта саған қандай жап шабайын деп еді? Қайдағы ел аман жұртыныш? Айтпашы, сені Астана Бандыстауға кет деймін, Бұның бұл жерде қатысқан шығар. Қалжың ғой. Қалжыңды қоймайсың, а? Сыры жүйе, Жәке, бір тош жерге бар сөйлесейік. Ал, Шәкел, тосқы шалқайын. Жоқ, біз қозғаламыз. Ереке, ренжімесең мен қозғалайын, асық сен. Неге асықтың? Басқа қарамадың ба? Ана-мұны әзірлетіп отыр едік. Жоқ, Ереке, тағы бір реті келер. Олай болса келістік. Онда өзім шығарып салайын.
Жаке, келесі кешке шығош болып тұр енді. Біздің іске жекеңді жұқартып қайтесің. Біз әлі бергі жағанамыз ғой, тамырымыз тереңде. Ерлігей, не жетпей жүр саған? Қос коттеджің бар. Есілдің сол жағалауынан үй алыпсың. Ресторан, қонақ үй, сауна. Соның бәрі бір өзіңе жетпей ме? Режимеш енді. Өзіме тастайын жүрмін ғой соны. Тек уақыт керек. Давай. Кто лоббирует наших мамочек? По адресу это мы. Я не привык делить один хлеб. Хорош, пацаны. Да ты на кого? Стоять, осадили оттуда. Ты вообще с кем двигаешься? Я ни под кем не двигаюсь, я сам по себе. Ну мы тоже сами по себе. Касики свечи. Кубанцы. Вообще с каким интересом? У нас много интересов. У нас тоже у всех много интересов, и все они разные. Может, сойдемся в одном интересе? Но если будут интересы, сойдемся. По рукам? По рукам. Присоединяйтесь, пацаны. Ақмақтар. Кеше келген алпауыттар бізге шығыс қысылар келді, міндетсін кетті. Қайда олар? Айналайын. Кезекті рейсті күтіп оларға 9 сағат уақыт қалды. Сосын анау салдағыда бір шетелдік қыз керек екен. Құн сағаты $1000. Иә, іске кірісіңдер. Нәтижесі таңертең 11-ге дейін күтемін. Ассалаумағалейкум, Басекевич. Жақсы, шүкір. Иә, қабылдап алатын болдық. Бүгінде ана жігіттердің сатпайды, бәрі өзім қадағалап отырмын ғой. Жаңа, жігіттер өзім сатылсын. Иә, жарайды. Сатылыңыз. Turgay істеген біреу бар екен осында. Маған сол жайлы толық мәлімет керек.
Үй таштасаған десең, жынысы ма? Қош, басты ұртпа, үнсіз дамазан болмай тұр. Жансау, сен менің маған не жібересің? Қош. Осы сенде үйде әйел балам күтіп отыр деген сезім бар ма? Аптасын 2-3 рет келесің де кетесің. Баяғыда айтқан емес саған. Көңілдесің болса, бар сонда барып тұр. Болды. Мен де саған баяғыда айтқам. Спарым да, нарым да өзің қарады. Енді әңгімені осымен доғарды, бар тамағын істе. Түсіндің бе жан? Жоқ. Түсінген жоқпын. Кетші алдан деп ойлаймын. Олар қайда? Екеуіне сабақтан келетін уақыт болды. Текке көп сөйлерме. Бар, алып кел одамды. Міне, бірден сөй демейсің бе? Қазір біз келгенде өтіп көзі жадырап көз жайтын. Жарай ма? Да. Кстати, Айбат. Слышал за пацанов Целиноградских? А что случилось? Да как бы еще ничего не случилось. Всякое разное, все может произойти. Да не, вообще можно было бы проверить этих пацанов столичных? Как, что они там? Да завязывайте, пацаны, это не наш уровень, не свои мелкие движения. Да не, можно было бы проверить, как, что, может что-то и поймали на них? Да, кстати, он прав. По мелочи, блядь, найдешь. Жігер. Сендер үйге кіріңдер. Төрге бажай қылса бердім мен. Қал жағдайларың қалай? Қазір тамақ дайын болып қалды. Ереке, атақ даңқында өрлей тұрып, мына кемшілігі не? Менің тәжірибемде үйге кіргенге дейін жігіттерді ертіп жүріп жоқ екен. Осыдан бір ай бұрын белгісіз біреулер кіреберісте жабылып өлімші етіп кетті. Олар көзін құртып десе, мен сол құрылған көзді ашып алдым дегендей. Осы екеу бала сияқты ата сақалдар ауыздарына түскенше жатындар төбелес әйтеуір. Әне, біздің Іңкәржан екеуміздің жігіттерше сөйлескеніміздің өзін жақтырмайды. Одан жуып тамаққа келіңдер. Қыстаған менің керек емес ол. Жүріңдер. Тамақта дайын болып қалған екен. Чего смотришь?
Да так, мечтаю. Кәсік жақында бір істен олжа болады. Бірақ Тургайсқа айтпаймыз. Ақшаны бөліп аламыз. Брат, онда біз байымыз ғой? Бірақ, қалай? Оны өзің көресің, маған сен. Ақшам болғанда не істейсің? Үйленем. Қара, менің қызым. Мына вазалда тұрған қыз ғой. Ренжіме әзір ғой. Bak, telefon oturmaya şakıdan. Айбат, Тургайсқа кетеміз. Арамызға бұл құлшыны жіберген. Жігер деген досы ғой. Тургайсқа айтпай, екеуміз өтіре салайық па? Бірақ оның өзімен ақылдасқанымыз дұрыс шығар. Ертең кәсіпке іліп кетсек, масқараның бүкіл сонда болады. Кайсик, ана тапсырманы орындадың ба? Қазір қолым тимей жатыр. Үйленем дейсің ба? Сен білесің ғой бізге үйленуге болмайтынын. Қойшы Айбат, өз-өзіме жауап берем ғой, білесің ғой мені. Үйленем дегенде дұрыс шығар. Тойды қайда жасайсың? Арқалықты ала жаса. Құдай қаласа. Тойды көтереміз ғой өзіміз. Кім? О, жігер, кел. Қалайсың? Сал жігер. Кел отыр, кел шай ішеміз. Қалайсың, үстіне жаппа. Бәрі бір қалыпты. Солай жігер. Айбат пен кәсіпті қайда білесің? Олар Тургайстың жігіттері ғой.
Koşuyor. O da gazete atından bir емес. Жалпы өшір қайғылы. Жоқ, Жулдас. Әңгімені басқа жаққа айналдырмай, маған Тургай жайлы айтшы. Шылатып жүріп не екен ол? Жоқ, сен де қоймайсың, а? Мен жақында ғана жеделсіппен Тургайсың соңына түскен. Оның аты жөні Ерлік Қасымов. Ерлік Қасымов? Да, не болды? Қасымов? Сенен басқа тағы біреу не екен? Жоқ. Қазір ешкім емес. Зерттей түсу керек дейсің ба? Зерттей түсу керек дейсің ғой. Дос! Тоқта! Тургай, что айтып бересің маған? Ты легавый. Да ты всего лишь жалкий мусор. У тебя духу не хватит меня завалить. Я тебе не твой кореш, чтоб со мной ментовские шутки шутить здесь. Тебя не хватит духу. Ты не сможешь покончить со мной. Тебе это будет трудно. Шекарада қару-жарақтың ұсталып қалу қаупі бар. Уақыт жоқ. Бәрібір де тез жеткізу керек. Жоқаның бригадасы ма? Я, брат, адаспаған шығарсың. Ендеше межелерің қандай? Ашық айтсам, қару-жарақ тасымал. Баяғы нүктеге ме? Я, сол аймаққа. Қазір Тургай істеген бәсекелестеріміз бізге айтарлықтай кедергі келтіріп отыр. Сондықтан да абай болу керек. Не, маған сенбейсіңдер ме? Біз ешкімге сенбейміз. Бүгін досың, ертең жауын болып кететіндер көп. Сатқындарды аямаймыз. Аңдамай сөйлеген, ауырмай өледі деген. Жарайды, бәрін қатырамыз.
парня, чего косика с рукой? А походу кинжал поймал. Да нет, пару недель назад порезал. О, а вон и Бэтмен потянулся. А ты не увидел. Здорово, полулюдик, как дела? Салам, брат. Откуда идешь? А так, с больнички тяпаю. Вот, через 2 дня, говорят, бинт снимут. Да, шрама даже не останется, говорят. Да, отлично. Вычислите? Да терпилу одного дожидаемся. Ну, кто это? Чё за карусели опять? Чё куда? Сәлемсің қыз. Айжан, Эдик балам. сал серісің бе? Кірді жүрді. Мен боқ мұрындармен араласпаймын. Саған бірдеңе айтсам ренжімейсің бе? Айта ғой, жаным. Жоқ, шынымен ренжімесең айтам. Жарайды, уәде берейін. Мені саған жіберген тургаец болатын. Тургаец, менің жан досым болып шықты. Дайындала беріңдер. Елемесов, органның тыңшысы дейді. Өзінен әңгіме тақып көрдіңдер ме? Қалпығандай екен. Ешқандай сыр білдірмейді. Бірақ вокзалдағы 6 жігітті тергеуге алдырған сосын жігер. Бірақ кеше соңымызға түскен өрісті бір қиылыста қоршап қолға түсірдік. Олар да жігердің арнайы тапсырмасын орындап жүргендер екен. Не болып өттесің? Айлат, сен бала кезінде ұяласқышты талысып көрдің бе? Иә. Дос, сен ше? Сонда бірін-бірі аямайтын деді?
Аямайтын жігіттер, аямайтын. Өйткені айтақшылар оларды екі жаққа жібермей, желкелерін ұстап, біріністен бірін лақтыратын. Біз де дәл сондай болдық. Айтақтаушы жігердің жақтасы. Сондықтан да ол мені оп-оңай қашуға салды. Жігіттерің болып қалды. Қайдан келе жатсыз, аға? Тауарға келе жатырмын. Груз должен дойти отсюда сюда. Товарды жеткізетін жерге жеткіземіз, бірақ сіздердің адамдарыңыз қажет. Жігіттер болады. Барлық документтер дайын. Тек қана министрдің соты керек. Ол жағынан саспаңыз, ол өз қолыңызда. Сен кімсің? Не болып қалған? Сен крыша кетіп қалып еді? Абайлап сөйлес. Мен артынан Жохан тапсырмасымен кеттім. Жоқа жіберіпті. Бірден сый демейсің бе? Аймат, пакетеш тауып кетіңдерші. Сасып қой. Өлтірейін ба? Жоқ, бір жол аман есен жіберіңдер. Слышь, Дэв, такие поступки до меня дошли. Вчера какие-то ребята пришли, беспредельничали. Кто такие? Какие-то тургайцы хотят авторынок потребовать. Разговаривают Джохи сказать об этом. Джохи сказали? Не, ребята, Джохи ничего не судят. Думаю, сами уладим, да? Да я видел их, гнать их надо, щеглы отморозки там. Проблем не будет. Давайте их надо. Если надо, давайте стрелку убьем. Тормозить их надо, другого варианта нет. Тормозить тормознем. Стрелку набьем. Главное, чтобы шеф не узнал. Давайте это дело как-нибудь сами уладим, да? Да без проблем. Че базарить? Если воробей хочет умереть, он играет с Бепотом. Что-то меня придавило, ребята. БД отдали, да? Қайсы тургайсты жекпе-жекке шақырып жүрген?
Ал не істейінді? Тургаев көрінген апартмен сөйлесе беретін көше бұзақысы емес. Екіншіден, ол өз авторитетін түсіргендерге жер да бермейді. Тоқтар, мен бұл жерге оны өзім келін талап еткем. Алдында сен сияқты үріп тұратын төбеттерін жіберсін деген жоқпын. Солай ма? Здорово, мужики. Мужики на такие лес валят. Ты чё опаздываешь? Это ты чё? Қалайсыңдар жігіттер? Братан, мынау Қайрат деген же Жоқаға сатып кеткен біреу болып шықты. Ол осымен 4-ші топты қол астына алып қамқор болып отыр. Не істейміз? Иә, солай. Осы кезге дейін бизнесімізге кедергі келтірген жеті топ құрдымға кетті. Алдыма келе жатқан сырттарымыз осы Жоқа ғана. Онымен алыстан арбасу керек. Әйтпесе ол бізді қапылыстан беріп кететін қауіпқа жалғыз жауымыз. Брат, Жоқа бізді ертеңге стрелкаға шақырып отыр. Ал біздің тауар болса, өз нүктесіне жетіп қалды. Уақытымыз Жоқамен алысуға кетемін деп қауіптенеміз. Ей жігіттер, бұл жерде әртіп тәсіл қауіп қатыр дегенді ойлайтын мен ғана. Ал сендер берілген тасыман орнына содан оң нәтиже шығарушысыңдар. Бұдан кейін қауіптенеміз, тәуіптенеміз деген жалпақай сөздерін естімейтін болайын. Тауарды таулауға үлгереміз. Ана Қайрат дегенді еш қару қолданбастан тоза қаттандырып жібердіңдер. Тоқтап. Ал жоқ ше. Осы стрелкаға Жоқаның өзінің қаспайтын белгілі. Бірақ оны жіберген жігіттері біреу де тірі ұтылмайтын болсын. Белгіленген жері қай жер екен өзі? Қайрақандай трассасы. Бәсе, осы сырттан екен дәлелдеді. Онда былай, екі снайперді алдын ала сол жерге жеткізіңдер. Біздің жігіттер ұрысты бастап кеткен кезде қашқан жауды қарсы алатындар қараған жақ бетінде тұру керек. Гранатометті, пулеметті солардың қолында болсын. Ал ұрысты әншейін сыртынан бақылап тұрғанның өзі маған еш ауыр әпермейді. Жеңіс мерейін көтеріп қайтыңдар жігіттер.
жігіттер күні түнде үгайсыз әйелі мен баласы жол апатынан қаза тапты. Ертен стрелка ловит, не стимус. Стрелу надо по-любому найти. Қайсар қайда жүр? Сәл кешігіп келем деген. Доста кешігіп келем деді ме? Оны білмедім. Айтпақшы, дос сатқын болуы мүмкін. Сен оны қайдан білесің? Жігер, соңымызға түскелі дос бізден қашқақтап жүр. Солай де. Ендеше мен оны өз қолыммен өлтіремін. Бүгіннен қалдырмай. Әне, өздері де келіп жатыр ғой. Саткун! Готов к бою! Ей жігіттер, не істейтін болдық, а? Ордақ мәмлеге келетін болдық па әлде қалай, а? Наши заднюю не дадут. Будем биться до талого. Жарай. Сука!
Давай, передаем, чтобы всем хватило. Давай. Ал бауырларым, тоз айтып жүрейін. Давай. Торғайлықтардың жеңісі үшін алып қояйық. Опа! Жоқа қазір не істеп жүр екен? Джоханы қайтесіз? Джоха басында шашы жылып жатқан шығар. У нашей прекрасной половины созрел тост. Хочу пожелать вам, чтобы ваш корабль мечты никогда не разбивался о рифм реальности. За вас. Кайсик, бүгін кешке Тургаевпен кездесуіміз керек. Кездесерміз. Джоха мырза. Не болды. Söyle. Bizim jigitlerin bәрінде Тургаевтар жермен жексенеді. Қамзал. Yeah. Nasıl? Özüm haber veriyorum. Bugün Turgun Barbaş'ın tercihine. Turgun gelsin. Romba. Özüm haber veriyorum. Hadi. Зеке, осымен қысқа сапар шегіне жеттік. Қорғайтын ешкімнің де, қорқатын ештеңем де қалмады. Екеуміздің арамызда байланыс нүктесі дәл қазір қойылып тұр. Сіз жалғыз қалдыңыз. Болыңыз. Бүгін құрайтын күніміз айбат. Сен осы стрелканы аман құтылсаң, бүгін түнде елге қаш. Мен жігермен бүгін соңғы рет кездесіп қалуым керек. Сол үшін осында қалам. Саған сендім енді. Осы соңғы мүмкіндікті аяп қалмаңдар.
ұстаймыз ба? Жүрегім бірдеме сезіп тұр. Қорықпа, сындырамыз бәрі. Бүгін қару жарақсыз төбелесеміз. Бүгін тургайстарын көзін құрту керек. Ана айбатты, мен өзіме алам. Вот. Тургайцы, что на нашей земле блатуете, а? Ты что на нашей земле блатуешь, а? Чё, сука, а? Давай!
мыналарды не істейміз? Жіберейік. Болса да адам болмайды олар. Кеттік. Не болды, Айбат? Бензин бітті. Арқалыққа әлі алыс па? Әлде жарты жол бар. Кеттік онда. Алло, Ерлік, сен аштан ашық ерледің. Жоқа екеуінің жігіттерін шаңқай түсте қанға боялды. Неге? Жоқа бүгін тұтқындалды. Немене? Жоқа осы кезге дейін қылмыстарды іздестіретін күнделік толтырып жүріп пе? Мен жалпы қызыл жағаларға сенбеуші едім. Сен де солардың қатарында жүріп, шынайы достыма нұқсан келтірдің. Сатып кеттің, жігер. Олай емес, Ерлік. Жоқ, тыңдашы. Сен тұтқындау жөніндегі бұйрықтың күші жойылған. Қалған әңгімені ертең оңаша кездесіп жалғастырайық. Сен сатпағаныңды дәлелдеймін сонда. Все, Айбат. Все кончено. Всех пацанов положили. Неге? Все из-за меня. Мен Джигер. За жабры меня взял. Вот тогда я всех сдал. Сонда жігіттер сен арқанда жарғысы кетті ма? Бауырам.
Кешір мені, бауырым. Бұл жігіттер үшін. Қазақстанның ұйымдасқан қылмысын жоюға үлес қосқаныңа алғысымды білдірем. Береке. Баяғыда сенің атаның жол апатынан қаза тапқанда екеуміз 2 күн бойы далада түнемедік қой. Сонда 6 жаста екенбіз. Иә, достым. Сенің де апаң 9 жасымызда қайтыс болғанда, қош едің. Көрінгенің босағасында тек көргер жеттік қой. Ал, әкеңнің білде көрген жасың. Нағашы әжем қолды өспегенде күніміз не болар еді? Достық үшін алып қойайық. Береке. Сенің алдында айыпты шығармын. Бірақ заң алдында өзімнің антыма адалмын. Амал жоқ. Заңды сыйлауымыз керек. Түсінбедім. Так, sen öldün. Tak, sen öldün. Dostlar birbirini öldürür mü? Var, kalsa ölüydü. Alayım dişi yıkıyormuş kuşaklarsa ölüydü. Tak.
Тургайыз біздің Жігерді өзімен бірге ала кетті. Жігер нағыз батырға тән құрметпен еске алуға лайық азамат. Ал біздің бұдан былайғы ісіміз Тургайыздың туған жеріне және басқа аймақтарға қашқан жандай шаптарына жаза қолдану болады. Қайсары кеше атыс кезінде оққа ұшты. Айбаты ауылында жасырынып жатыр. Қазақстан Республикасындағы көлеңкелі бизнеспен айналысатын соңғы бандитизм ретінде Тургайыздың тобын құрықтауымыз мемлекетке үлкен абырой. Здравствуйте, гражданин. Назовите документы, пожалуйста. Тургайыз тобынан жалғыз өзім қалғам. Жоханның жігіттері түгелдей қырып кетті. Соңғы сыйладада менің басқаруымдағы жігіттер олардың біреуінде тірі жібермей жандарын салып бақты. Ақыры дегенімізге жетті. Жігер мен Тургайыздың сүйегін туған топырағы торғайға алып барған еді. Екеуі де қылшылдап тұрған жап-жас кездерінде кетті ғой. Ол не еді? Сол кезде қайран әжейдің боздағанын көрсең. Те же лица со страхом на глазах, все то же время на моих часах. И это время заставило людей бояться.
среди серых стен придется мне остаться. Чистые небеса радуют мои глаза, в памяти остались лица матери и отца. И куда свернуть, на какой путь? Всевышний, помоги разобраться, в чем суть. Ведь моя жизнь не рай, но я в ней жив. Не покину этот мир, его не победив. Тяжело остановить меня, еще сложнее забыть. Нет веры никому, о себе трудно верить. Не покинув степи, попробуй найти свой дом, тот, в котором обретешь мирный сон. Почувствуй свой путь, пыль своих дорог, и может быть тогда тебя простит твой Бог. Аспанда арман, жерде мал, ереккен шаттан көргенмін. Біле алмай жүрген күйім бар, не болар? Достым ертең, соғысқа құштар жаным бар. Жұлдыздар көктен жауында, еңілме деймін, ешқашан өлмейді. Я устал смотреть, как мать теряет сына. Его не стало, вина, любовь остыла. Застыло сердце, глядя на ребенка с улицы. Дайте крылья мне, я улечу в небо за птицами. Среди облаков с дымом раствориться. Что делать мне еще? Куда стремиться? Хочется закрыть глаза и забыться, и хоть в чьей-то памяти остаться. Мне не нужна награда, корона, золото, трон. Мне нужна свобода, где будет родной дом. Улыбки близких, радости, смех друзей. Но я остаюсь один в этой суматохе дней. И если есть на свете правда, то скажи, где она. Если нет ее, то зачем карабкаться? Время, остановись, я хочу сойти, чтобы понять, на верном ли я пути. Сезімге орын қалмаған, соғыстың оты жалмаған. Гитараң қайда, әуезді айтайын. Бірге қалқанна, көрінді арман алыста. Үркітпей оны барыста, жеткізбей тұрған сол өлке әзірге басқан көлеңке.